Қайырлы күн, құрметті достар. Бірлік және келісім Қазақстандық даңғыл жол атты кездесуімізге қош келдіңіздер. Бүгінгі кездесуіміз еркін пікір ашық дискуссиялық алаңы аясында өткізіліп отыр. Естеріңізге сала кетсек, еркін пікір бұл жастар мен түрлі мемлекеттік органдар арасындағы әрекеттестікті нығайтып, одан әрі нығайтуға арналған ашық дискуссия алаңы. Добрый день, уважаемые друзья. Мы сегодня собрались здесь на дискуссионной площадке Еркін пікір молодежного крыла Жас Отан партии Нур Отан. Это площадка, на которой обсуждаются актуальные вопросы молодежи. Сегодняшняя наша тема – единство и согласие. Уникальный казахстанский путь. Я хочу представить наших сегодняшних гостей. Это первый заместитель председателя партии Нур Отан, ведущий политической силы страны Бауыржан Байбек и заместитель председателя Ассамблеи народа Казахстана Ералы Токжанов. Қымбатты жиылған қауым, құрметті қонақтар, жақында ғана Қазақстан 2050 стратегиясы бейбітшілік, руханият және келісім мәдениет атты Қазақстан халқы ассамблеясының 21-ші сессиясы өткенін барлығыңыз білесіздер. Сондықтан бүгінгі кездесуімізде осындай тақырып алынуда тегінен емес. Бейбітшілік пен келісім, саяси тұрақтылықты жастар қалай пайымдайды, қалай түсінеді? Бүгінгі әңгіме өзегі осы төңіректе өрмек. Бауыржан Қыдырғалиұлы ең алғашқы сөз тізгінін өзіңізге берсек деп отырмыз. Мархабат. Рахмет. Бүгінгі жиынның атмосферасы өте жылы, жақсы деп ойлаймын. Ауа райы да қазір жақсы келіп тұр. Енді өздеріңіз білетіндей, кеше ғана елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев Мәскеуде жақсы дәріс оқып шықты. Сол арқылы қазақстандықтар, біздің жастарымыз тікелей эфир арқылы көп нәрсені біле бастады деп ойлаймын. Қазіргі жастар өте білімді, заманға сай патриоттық сезімі өте жоғары. Информацияның бәрі интернет арқылы ала алады. Дегенмен де осылай тікелей елбасы өзі дәріс оқып, жастарды біріктіріп, Ресейдің, Беларусьтың, Қазақстанның осы интеграциялық жобалар туралы өзі айтқан, жоспарлары қандай болатынын айтқан өте жақсы деп ойлаймын. Біз өзімізде саясатта болғанмен де көп нәрселерді жаңада біле бастадық деп ойлаймын. Сол себептен мына еркін пікір дискуссиялық жастар алаңы өте жақсы, біз үшін де мүмкіндік мына жастармен жүздесіп, өз ойларымызды, пікірлерімізді айтып барып, кері байланысты орнатып, мына жастардың қазіргі сұрақтары болса, оған жауап беру. Енді өздеріңіз білетіндей, жақын арада біздің Қазақстан халқы ассамблеясының 21-ші сессиясы өтті. Сол кезде өте жақсы аймақтардан да біздің әртүрлі ұлт өкілдерінің жақсы сондай сөздері бірлік, келісім, тұрақтылық бойынша, бейбітшілік бойынша айтылды. Ол әрине өте қажетті нәрсе. Ол туралы біз бәрімізде күнде айтуымыз қажет, қайда болсақ та. Сол себептен қазіргі жағдайда мына сенім болу үшін біз бәріміз бір-бірімізмен жеке араласып, осындай пікір алмасып, қажетті мәселелер туралы талқылауды жасауымыз қажет. 5 жыл толып отыр екен осы алаңға. Ол ірі алаңдардың бірі. Осы кезде 5000-нан астам жастар осы алаңдарда үлкен мәжіліс, мәслихат депутаттарымен кездесіп, біздің мемлекеттік органдардың басшыларымен, көптеген қайраткерлермен кездесіп, үлкен ең күрделі мәселелерді талқылаған болатын. Спасибо, Бауыржан Кадыргалиевич. Дружба, мир и согласие являются главной основой государственного курса Елбасы. Сейчас, дорогие друзья, позвольте мне предоставить слово Ералы Лукпановичу. 5 жыл деген ол аз да уақыт емес, көп те уақыт емес. Бірақ соңына кезең арасында қаншама жастармен кездесіп, қаншама ой бөлісіп жатса, ол осы жерде жиналған 30-40 шақты азаматтардың ой бөліскен емес, бүкіл осы Қазақстандағы қаншама сіздерді көріп отырған, тыңдап отырған жастармен ой бөліскендеріңіз деп ойлаймыз. Ол біріншіден. Екіншіден, ерекше Қазақстанның дәстүрі осы мына 1 майда арнайы мемлекеттік деңгейлік осындай үлкен мерекелік шараға айналдырып отырғанда тегін емес. Неге десеңіздер, тәуелсіздігіміздің ең алғашқы күннен бастап елбасы осы ел бірлігінің саясатын, ұлттық саясаттың негізі ретінде, жалпы мемлекеттік саясаттың негізі ретінде осы бағыт алған болатын. Бұның ар жағында бір ғана ой, ол еліміздің тұрақты дамуы. Тұрақтылығы бар мемлекеттің
экономикасы да дамиды, тұрақтылығы бар мемлекеттің саясаты да тұрақты болады, тұрақтылығы бар мемлекеттің әлеуметтік мәселелері де шешіледі. Қазақта Құдай көрші деген сөз бар. Әрбіреуіңіздің осы жерде отырған көршілеріңіз бар, солай емес пе? Содан Құдай береді. Құдаймен бірге көршімен бірге бола білу, көршімен бірге тұра білу, бір елдің азаматтары бір-бірін қолдай білу, ол жай ғана сөз емес. Ол өмірдегі ең біздің қазіргі бүгінгіміз емес, өткенімізде, бүгінімізде, болашағымызда да негізі күн тәртібінде тұратын үлкен сұрақтардың бірі. Ол біріншіден, екіншіден, айналаңды таспен емес, доспен қорша деген үлкен осындай тарихи мағынасы жағынан да, мәні жағынан да осындай үлкен мақаламыз бар еліміздің, халқымыздың. Ол бүгін біз айтып отқанымыз, оны біздің халқымыз айтқан. Сондықтан айналаңда досың болса, мықты боласың. Айналаңда қолдайтын елің болатын болса, мықты боласың. Сондықтан біздің елімізді бүгін туы желбіреп, бүкіл дүние жүзіне осы 50 мемлекеттің қатарына бүгінде кіріп отырмыз десек, оның бәрі осы айналамыздағы елдермен достық қарым-қатынасты нығайтқанның арқасында болып отыр. Ералы Лұқманұлы, енді өзіңіз жаңа жақсы айтып кеттіңіз, маңайыңды достармен қоршау керек деп, иә? Әрине, достық шырайдағы, жылы шырайдағы қарым-қатынас сенің де осы көршілеріңмен қалай қарым-қатынас жасағаныңа ғана байланысты емес, олардың да сенімен қалай қарым-қатынас жасағанына да байланысты. Дұрыс айтасыз. Осы жөнінде не айтар едіңіз? Қалай ойлайсыз? Өзіңді сыйлата білу үшін ең алдымен өзгені сыйлау керек. Осы елде тұрып, біреудің кеудесінен итеріп, өзімді сыйлатам, өзім бір басқа жоғары деңгейге шығам дейтін ой болатын болса, ол ой ешқашан жақсылыққа бармайды. Ол уақытша ғана ой болуы мүмкін. Сондықтан өзін сыйлата білген ел, біз бүгін сондай мемлекетпіз. Біз намысы бар, рухы бар, өзіміздің шекарамызды бекіткен, бүкіл дүние жүзі мойындаған мемлекетпіз. Бірақ біз тек қана біз ғана деп отырған жоқпыз. Біз айналамыздағы елдермен де қарым-қатынасты жасау керек деп отырмыз. Егер ондай қарым-қатынас болмайтын болса, ондай сыйластық болмайтын болса, ондай түсіністік болмайтын болса, онда басқа қарым-қатынастар болады. Сондықтан өзіңді сыйлату үшін ел бірлігің, ішкі саясатың мықты болу керек. Айналаңдағы мемлекеттер әртүрлі саясаттар жүргізеді. Олар өздерінің үлкен саясаттарын әр уақытта жүргізіп отырады. Ол Ресей мемлекеті емес, ол Европа ғана мемлекет емес, ақш мемлекетте, Қытай мемлекетте. Сондықтан айналаңдағы ең алдымен ішкі үлкен саясатыңды жүргізетін болсаң, халқыңның, елінің бірлігін нығыздап, осы бір бағытта ұстайтын болса, түсіністікті ұстайтын болса, ондай мемлекет өзін сыйлата білген мемлекет. Өзің сыйлаған мемлекетті басқа елдердің бәрі сыйлайды. Қазақстанның моделін Біріккен ұлттар ұйымында 2008 жыл презентациясын өткіздік. Қауіпсіздік ұйым деп айтып жатамыз, ОБСЕ. Онда 2013 жылы 56 мемлекет қатысқан мемлекеттерге барып, сол жерге барып оның презентациясын өткіздік. Мен сіздерге айтайын, 40 минуттық сөйлеген сөзден кейін 1 сағат жарым Европа мемлекеттерінің бүкіл мамандары отырып, осы бірлікті туралы сұрақтарын ортаға салды. Енді оған неге мақтанбасқа? Оның бәрі елбасының саясаты, оның бәрі халқымыздың бүгін сол саясатты қолдағандығы. Дәл қазір біз кездесуіміздің сұрақ-жауап яки өзара пікір алмасу кезеңіне аяқ бассақ. Ендеше алдымен экранға бар зейінімізді бұрсақ. Қазіргі таңдағы Қазақстан Республикасында көптеген азаматтар өзінің ұлтына бөлінбей, бір ғана біз қазақстандықтар ретінде өзінің позициясын ұстана отырып, өзінің ашық ойын білдіріп, және бір шаңырақ астында өздері бейбітшілік өмір сүріп жатыр. Я думаю, что наш президент сделал все возможное и что мы находимся на правильном пути, потому что, видя сегодняшнее поколение, то, как разные народности общаются между собой, то, как они поддерживают друг друга в разных случаях,
это и есть то самое единство и согласие, к которому мы все так стремились. Қазіргі таңда біз көптеген жетістіктерге жету үшін біз бірлікті болуымыз керекпіз, Ал біздің бірлігімізді көрсететін ол көп ұлтты мемлекет болғандықтан, сол көп ұлттың әр ұлт өкілі өзінің үйінде жүргендей сезінеді. Ол біз үшін де үлкен бір жетістік деп айта аламыз. Единство народов – это что-то очень важное. День единства народов для меня – это особый день, так как я являюсь азербайджанкой, моя мама казашка. Это для нас очень значимый день, мы его празднуем. Біздің елімізде әртүрлі нәсілдердің, діни сенімдердің адамдары өмір сүреді. Біз арамыздағы айырмашылыққа қарамастан, бір шаңырақтың астында үлкен отбасы сияқты мекен етеміз. Сол себепті мен біздің Қазақстан Республиканы керемет бақыт және татулық, бірлестік үлгісі ретінде алуға болады. В нашей стране защищены интересы каждого человека, каждой личности и, соответственно, каждой нации. Единство и согласие для нашей страны – это одно из главных достояний. Наша страна как символ мира и согласия. Рахмет. Осы біздің қоғамдағы тұрақтылық пен келісімді сақтаудың құпиясы неде? Меніңше бұл сұрақ барлығыңызға арналады, бірақ ең алдымен құрметті қонақтарымыз Бауыржан Қыдырғалиұлының пікірін естісек. Значит, здесь задается вопрос о том, что является секретом единства и согласия, который мы имеем сегодня в стране. Вот секрет, я думаю, единства и согласия, во-первых, это в мудрой государственной политике Ельбасы. То есть в прошлом году, когда мы обсуждали проект доктрины партии Нур-Отан, мы очень внимательно читали интернет. Эта новая политическая доктрина обсуждалась в обществе. Мы внесли проект доктрины, всего 12 листов. Это собрание ценностей нашего общества, то, что сформировало нашу государственность. И вот когда мы обсуждали этот документ, в том числе в интернете, вы знаете, такое понятие краудсорсинг, обсуждение с народом, этот документ публично обсуждался. Мы на 85% получили другой документ. И знаете что? Вот когда мы стали говорить, главная ценность – государственная независимость, единство и согласие, то некоторые наши скептики в интернете писали, ну что такого нового сказал Нур-Отан? Это же банально. Государственная независимость, единство и согласие, справедливость, солидарность – это вроде бы простые вещи. Но сегодня мы видим по ситуации, которая происходит в мире, это Египет, Сирия, это государства с тысячелетней культурой, что сегодня они, по сути, теряют свою независимость. Буквально недавно на Ассамблее народа Казахстана глава государства очень, я считаю, просто емко сказал, основная задача стратегии 2050 – сохранить единство и согласие. Если Казахстан будет в тридцатке наиболее эффективных государств мира, это значит, что Казахстан будет независим. Казахстан – один из самых активных участников на международной арене. Наш президент – инициатор многих идей, которые сейчас успешно используют во всем мире. В скором времени планируется подписание соглашения об Евразийском экономическом союзе. И многих интересует один вопрос. Насколько возможно в эпоху глобализации не потерять свою самобытную культуру, язык и традиции? Сегодня геополитические положения нашей страны между крупнейших государствах, включая Центральную Азию в целом. И сегодня политика, которая президентом обозначена, многовекторность – это не просто слова, это наша сегодня реальность. Взаимоотношения с Россией, самым нашим ближайшим соседям, которые теснейшие исторические связи связывают многие уже века. И я хочу вам сказать, что приграничное сотрудничество – это уже наша сегодня реальность. Одним словом, фактически на всей пространстве люди должны жить вместе и обмениваться. И вчера то, что главой государства было обозначено увеличение товарооборота на 88%, это только благодаря тому, что идет вот такая доверительная система взаимоотношений. Я думаю, вот эта система взаимоотношений, которая базируется на сохранении традиций и культур, я думаю, является базовой. Поэтому вот идея президента об Евразийском экономическом союзе – это не просто слова, это наша каждодневная сегодня потребность. Поэтому, я думаю, в этом формате отношения должны быть продолжены. В Центральной Азии взаимоотношения должны быть выстроены. И вы знаете, что Евразийский экономический союз, он не ограничивается Россией, Казахстан, Минском. Сегодня уже есть государства Центральной Азии, которые
хотят вступить в экономический союз. Сегодня Турция хочет вступить в экономический союз, потому что все прекрасно понимают, 75 миллионов в Турции проживает. Центральная только Азия более 70 миллионов проживает. Если товарооборот вот между этими странами произойдет, я думаю, будет огромный потенциал. Почему Китай, он самостоятельно может развиваться? 1,3 миллиарда фактически миллионов людей, они могут внутри себя происходят все эти процессы. Я думаю, такую же возможность мы должны использовать всеми нашими вот и окружающими, ближайшими соседями, и в первую очередь Россией. Ералы Лұқпанұлы, жауабыңызға тұшындым. Енді Анна сұрақтарды тек өзіміз ғана қоя бермей, осы залда жиналып отырған еліміздің белді, белсенді жас азаматтарына да мүмкіндік берсек. Рахмет. Кочетов Евгений, ныне руководитель девелоперского подразделения инвестиционной корпорации «Цесна». Год с небольшим, как выпускник экономического факультета Московского госуниверситета. Я думаю, понятно, о чем сейчас будет мой вопрос. Он будет об экономике и о вчерашнем выступлении главы государства. Вчера не только как для гражданина нашей страны, но и как для экономиста-международника, который занимается проблемами международной политики, произошло чрезвычайно знаковое событие. Все мы помним, в 1994 году глава государства фактически дал старт евразийской инициативе, образовалась Евразес. И вчера, накануне такого знакового события, как подписание договора о создании Евразийского экономического союза, тоже глава государства обозначает основные пункты. За 3 с небольшим года функционирования таможенного союза, Евразийского экономического пространства, в котором мы сейчас живем, действительно у Казахстана очень хорошие результаты, показатели международной торговли. Только один экспорт, мы знаем, что в страны, с которыми мы традиционно торговали всегда, вырос более чем на 60%. Но начинается непростой этап, потому что Евразийский экономический союз требует от нас углубления вот этих вот интеграционных связей. Это и более глубокая гармонизация законодательства. Очень много вещей можно перечислять. Все мы помним из курса истории, как во главе дипломатических миссий, торговых миссий, наряду с дипломатами, с экономистами всегда шли представители этноса, всегда шли представители духовенства, которые пытались лучше понять ментальность того народа, с кем они будут торговать, с кем они будут дружить, с кем они будут сотрудничать. Глава государства вчера очень тонко заметил, что на самом деле народы Белоруссии, народы России сейчас по ментальности это не те народы, которые были на этапе распада Советского Союза. Это совсем другие люди. Они формировали государственность, исходя из своего менталитета, исходя из уже совсем других характеристик. Иван Павлович, у меня вот вопрос к вам. Все мы знаем, что традиции, культура, менталитет – это неформальный институт, который чрезвычайно слабо инертен. Закон можно поменять, законодательство можно гармонизировать, но вот выстроить отношения на уровне отдельных людей, в экономике особенно, это очень и очень сложно. Скажите, пожалуйста, Ассамблея народа Казахстана как по-настоящему оплот неформальный институт, который у нас существует в Казахстане, какие меры непосредственно вы будете применять в Евразийском экономическом союзе? Может быть, сейчас уже применяете? Вот такой вот вопрос, Рахмет. Вообще по ментальности, вот это интересная тема. Вот когда, если вы обратили, да, русские, когда здороваются, мы каждый говорим «здравствуйте». То есть желаем друг другу здоровья, да? Евреи говорят «шалом», желаю мира. Қазақтар айтады «ел жұртың аман ба» дейді, жаңада кездескен бетте. Сәлем жолдайды, саламатсыз ба деп саулық тілейді. Бұның бәрінің ар жағына қарайтын болсаң, әрбір мемлекеттердің өзі тарихы мен дәстүрін қарауға болады. Президент нашей страны говорит, использовать этнический потенциал нашего государства в межгосударственных взаимоотношениях. Не приступая к России, я могу сказать, что сегодня, уже в июне месяц, акимом Восточно-Казахстанской области мы запланировали крупнейший этноэкономический форум. И он сказал, говорит, давайте, говорит, известно, говорит, весь мир бизнес-элиты, говорит, Южной Кореи, говорит, можно, говорит, привлечь? И всемирная, говорит, структура, возглавляющая, говорит, корейцев в Казахстан. А вот в июне месяц мы отправили туда депутатов, отправили туда заместителя акима области, руководителя этнокультурных объединений. И сегодня планируется такая система экономического взаимоотношения. С Германией сегодня 800 тысяч наших бывших граждан Казахстана живут в Германии.
Они сами приезжали к нам, давайте, говорят, выстроим систему взаимоотношений. То есть это не просто, и вот этот потенциал должен быть использован в межгосударственных взаимоотношениях. И тот вопрос, о котором вы говорите, тем более, имеющий глубочайшие корни системы взаимоотношений в культурном плане, Россия и Казахстан, конечно, будут использовать. Вот вы должны понимать, что Казахстан – это огромное государство. Вот есть у нас регионы, компактно проживающие этнические группы. Вот Алматинская область, уйгуры, Южно-Казахстанская область, узбеки, да? Есть у нас национальные школы в этих регионах на уйгурском языке, на узбекском языке. Сегодня мы туда внедрили полиязычную систему обучения. Они уже обучение проходят на 4 языках. Казахский, русский, английский и на узбекском языке в Южном Казахстане, Сайрамда. И вот Алматинской области 4-й язык, уйгурский язык. Полиязычная система обучения еще в 2004 в Караганде, когда был открыт, сегодня там дети 5 языков знают. 5-й там уже свободно французский и китайский язык уже на выбор. И я хочу сказать, что глава государства язык вопроса поставил вот, главные 2 фактора. Первый, как фактор единства народа Казахстана, потому что именно знание государственного языка обеспечивает механизм участия в общественно-политической жизни. Если ты не понимаешь казахского языка, если ты не можешь читать на казахском языке, все-таки от тех общественно-политического процесса, который происходит в нашей стране, ты уже имеешь ограниченное представление. Поэтому 2 фактора. Первый, как единственный народ Казахстана, второй – механизм обеспечения общественно-политической жизни. Я думаю, это важнейший вопрос. Сегодня хочу сказать, что члены Ассамблеи, многие спрашивают, сегодня почти 2000 людей, членов Ассамблеи, свободно владеют казахским языком. 10-20 лет, может быть, знанием английского можно было кого-то удивить. Сегодня английским владеют многие. Сегодня английский – это средство для получения информации. Поэтому я всех призываю к тому, что и не останавливаться только на знании этих 3 языков. Казахский дает возможность, если вы учили казахский, очень легко можно выучить турецкий язык, очень похож. И, кстати, знание языков, в первую очередь, формирует толерантность. Когда ты знаешь много языков, ты совершенно по-другому начинаешь себя ощущать. Ты становишься человеком мира, наверное. В любой точке мира ты будешь своим. Если человек с детства вырос как минимум на 2, а на 3 языках, то он любой другой язык будет легко осваивать. Спикерлерге рахмет. Енді залда тағы да өзінің көкейін тескен түрлі сауалдарын қойғысы келіп отырған азаматтар бар. Ендеше оларға мүмкіндік берсек. Меня зовут Таспагамбетова Жанара Абдуловна. Я являюсь заместителем декана механико-математического факультета Евразийского национального университета имени Льва Николаевича Гумилева. В последнее время очень стало модным употребление слова «социальный лифт». У многих людей бытует мнение, что социальный лифт – это когда тебя поднимают твои влиятельные родственники по карьерной лестнице, или же ты поднимаешься по каким-то иным связям. И многие связывают социальный лифт с государственной службой. На мой взгляд, социальный лифт это действует во всех сферах деятельности, в науке, в искусстве, в культуре, в спорте, везде. Сегодня в стране необходимы образованные, талантливые специалисты. А талантливым специалистам понятный, доступный механизм социального лифта. Как действует социальный лифт в партии Нур-Отан? Занимаетесь ли вы поддержкой талантливой молодежи по партийной линии? Спасибо большое за интересный вопрос. Социальный лифт – это возможность того, чтобы люди росли и духовно, и профессионально, и материально. Образование – это самый эффективный инструмент и борьбы с бедностью социального лифта. То есть, если твои родители, вот многие, да, не получили вчера высшее образование, они на каких-то простых работах работают. Естественно, больших доходов они получить, наверное, не могут. И когда они детей своих отправляют учиться, вот я сам видел такой пример, мы поехали в Атырау, и на заводе выступал рабочий. Простой, на скважине работает. Он сказал, у меня 2 дочери учатся в Америке по программе «Булашак». Ну где такое возможно? Естественно, его дочери приедут, они будут уже инженерами, будут работать в наших, Казнайгазе, национальных компаниях, заниматься нефтехимией. Соответственно, у них будут другие возможности, а их дети будут уже совершенно другом уровне. То есть это нормальный процесс преемственности поколений. И вот задачей партии Нур-Отан в этой связи является как раз-таки обеспечить социальный лифт. Вот наша задача сегодня выявить талантливых молодых, помочь им. Для этого есть проект «50 новых лиц партии». Что это такое? Мы сегодня в каждом регионе выявляем активных людей, которые что-то уже сделали. То есть для нас социальный лифт –
выявить молодых людей, у которых есть возможности, яркие люди, которые умеют работать. Для этого у нас есть проект «Сәтті қадам». Мы его начали, сегодня мы занимаемся. Суть его в чем? Понятно, сегодня конкуренция именно в этом сегменте, да, в высоком сегменте. То есть у нас простых рабочих мест, вы посмотрите, даже вот мы анализируем газеты, требуется то, требуется этот, не могут найти. Но именно вот в высоком сегменте есть проблема. И здесь, конечно, первая возможность, чтобы человек зацепился. Мы создаем возможность для практики. Мы посмотрели опыт Южной Кореи. До 5000 молодых людей проходят практику, например, в партии у них СНУРИ. Сегодня то же самое мы делаем в партии Нур-Отан. На последних курсах талантливых ребят приглашаем, они у нас работают, видят, что там делать. Ничего там такого особенного нет. Потом мы даем возможность прийти на практику в госорганы. Но мы ставим условие, что пришел молодой человек в госорган, он каждый день должен писать в интернете, что он сделал. Сегодня я сделал то, оказывается вот это, чтобы была открытость госорганов. Быть членом ассамблеи тоже социальный лифт. Кстати, я к чему это говорю? В разных государствах разные социальные лифты, вы правильно сказали, там, да, где-то через спорт, через искусство, через культуру там пробивается. Идея мира – это вечная тема. Он всегда был актуальным. И возьмите вообще, вот просто историю, если там прикоснуться, посмотреть, эта тема всегда актуальна. Поэтому я вас и призываю не просто быть членом ассамблеи, вообще всегда заниматься идеей мира, согласия. Я думаю, это он выведет вас обязательно на какое-то направление. Поэтому приглашаю работать вместе. Спасибо. Рахат Хамидуллин, Жасыл ел, жастар еңбек жасақтары. Мына қазақта бір ұлағат сөз бар, бірлік бар жерде тірлік бар дейді. Осы орайда кеше ғана бір шаңырақтың астында бейбіт өмір сүрген қазіргі көрші мемлекет Украинада болып жатқан жағдай әрине біздер үшін қуантатын жай емес. Осы орайда мен өз жеке ойым, бұл көпшілік айтады, жастар кінәлі дейді, көпшілігі мемлекет дейді. Мен ойымша бұл жерде бірлікпенен келісімнің болмаған септігі деп ойлаймын. Осы орайда өздеріңіздің ой пікірлеріңізді бөлісіп өтсеңіздер деген ниетіміз бар. Енді ол көптің талқылауында жүрген сұрақ қой, көкейінде тұрғанда сұрақ шығар. Енді бір адамның өлімі, оның өзін трагедия деп қарау керек. Егер ол жерде жүзден аса жуық азаматтар өмірі қиылған болса, ол сол мемлекет үшін ең үлкен трагедияның бірі. Бұл мәселені шешу ең алдымен Біріккен ұлттар ұйымының деңгейінде халықаралық құқықтық негізде шешілу керек. Ол бірінші бағыты. Екінші жағынан тек қана бейбітшілік жолымен ғана шешілетін сұрақ. Ол екінші бағыты. Оның жаңағы осы астары сөз жоқ. Ол елбасы да кеше кездесуінде айтып кетті. Елдің ең алдымен тек қана саясатпен айналысуында үлкен себептер жатыр. Елбасының үлкен жобасын білесіздер, алдымен экономика, содан саясат. Экономиясы тұрақты мемлекеттің, әлеуметтік сұрағы да мемлекеттің өзі де тұрақты. Тек қана саясаттың айналасында жүрген мемлекет ондай дүниеге міндетті түрде ұшырайды. Халықтың көтерілуінің өзінің ар жағында көптеген экономикалық сұрақтар мен әлеуметтік сұрақтар да жоқ емес. Ал ең түбіне барып қарайтын болсақ, сөз жоқ, ол мемлекеттің ішкі саясаты. Ішкі саясаты ең алдымен ол бірлікке бағытталған саясат. Күнделікті бұл сұрақпен айналысу керек. Әсіресе полиэтникалық мемлекеттер, ол тек қана Украина ғана емес, қаптаған, қазір қарап отырса ғой жерде. Кезіндегі Чехословакия, қазір қандай қанша мемлекеттердің арасында қаншама сұрақтар пайда болды. Сондықтан сондай мемлекеттердің қай-қайсы да ең алдымен осы тұрақтылықтың сұрағымен, соның ішінде негізгі осы мемлекеттің ел бірлігімен айналысу керек. Ел бірлігі бар, мемлекеттің тұрақтылығы бар, оның тұрақтылығы бар, мемлекеттің болашағы бар, оның тәуелсіздігі бар. Сондықтан осындай тұрғыдан жауап беруге сөйледіңіз. Ситуация в Украине еще раз показывает о необходимости доверия в обществе. Доверие к институтам власти, доверие в том числе к правящей партии. Доверие. Доверие формируется в условиях открытости, обсуждения. Вот даже сегодняшняя встреча, конечно, мы посредством интернета сегодня стараемся с молодежью беседовать. Вот партия в последнее время активизировалась. Инстаграм, Фейсбук, Твиттер. То есть мы стараемся онлайн каждый день говорить о том, что мы делаем, достучаться. Большие тексты сегодня молодежь не интересует, все должно быть коротко, информативно, сухо, ясно. Мы стараемся донести до вас политику нашего президента. Глава государства очень много встречается с молодежью, но до каждого дойти сложно.
И вот чтобы простые вещи донести, надо много-много, не раз, не два, не три сказать. Поэтому уверен, что вот сегодняшняя встреча, она и вас подвигнет на какие-то мысли. И вы уже, находясь в кругу своих сверстников, а здесь, я уверен, очень успешные люди, занимающие активную позицию, которые будут в своих отраслях, в своих направлениях лидировать, на вас будут равняться, соответственно, и вы должны эти вещи дальше проводить. Поэтому вот задача политической партии Нур-Отан сегодня активно взаимодействовать с населением, знать его чаяния, нужды. И вот не случайно в прошлом году мы вокруг ценностей духовных начали обсуждать вопрос. То есть 7 ценностей. Человек, во-первых, его права и свободы, единство, согласие, солидарность, справедливость. Простые вещи вроде бы. Должна быть справедливость, должна быть солидарность, взаимопомощь. Семейные ценности, устремленность в будущее, традиции. То есть когда люди объединяются вокруг единых ценностей, тогда общество стабильно. Плюс, я думаю, должна быть власть ответственна. То есть население должно понимать, что оно может доверять власти, и власть правильно решает вопросы. Вот поэтому президент в самые трудные годы сказал о стратегии 2030. Она объединила людей. То есть когда люди и народ, он направлен на единую задачу, это консолидирует. Некогда заниматься непонятными вещами. Поэтому вот стратегия 2050 – это этап путеводная звезда, которая объединяет народ. Саламатсыздар. Аты жөнім Мұрагер Сауранбаев. Мұнда мен Кимап түлектері қауымдастығы атынан келіп отырмын. Менің сауалым енді қазақ ұлттық өнеріне азды көпті қатысы бар азамат ретінде осы бағытта болмақ. Сіздерге соңғы жаһандану әсерінен ба, менің ойымша біздің ұлттық өнер кішкене кенже қалып отқан сияқты. Бұрындары есімізде осы ұлттық арналарда бағдарлама болатын. Алтыбақан, Дала думан дейтін. Сол жастар өздерінің өнерін паш ететін бір алаң болатын. Соңғы кездері енді кішкене ондай алаңдар азайып қалған сияқты. Енді менің сұрағым, болашақта ассамблея тарапынан, партия тарапынан тағы қандай жоспарларыңыз бар осы бағытта? Біздің елімізде бүкіл тұратын этностардың бүкіл өкілі қазақ халқы майдасына топтасу керек. Сіз айтып тұрған мәселе ең алдымен мына салтымыз бен дәстүрге байланысты. Сондықтан оны сақтауға байланысты қолдау көрсетуге мен дайынмын. Өзіңіз мына бір жағынан ұсыныста болып отқан деп айтып отқаным, енді мына терме жағынан, енді күй жағынан құдайға шүкір енді қолдау елімізде бар ғой. Дегенмен егер сол алаңда арнайы қолдау керек болатын болса, оны сіз нақты ұсыныс енгізіңіз. Біз жоба ретінде оны қарастырайық. Бұны қазір мына мәдениет пен білім арнасында арнайы қазір программа қабылданды ғой. Сол программа жобасында оны қарастыруға болады ғой деп ойлаймын. Сен сияқты азаматтар осыны айтып қана қоймай, нақты жоба ретінде көтеріп ұсыныс енгізіңіз. Бізге Шығыс Қазақстан облысынан азаматтар келді. Олар осы жыршылардың бағытын қолдау туралы. Ол енді үлкен бір салтымыздағы бір үлкен бағыттар ғой деп ойлаймыз. Қызылорданың өзінде болғанда бір қобыздың айналасында 40 мақамды айтылады екен. Біз енді оны терең онымен айналыспаған азаматтар оны біле бермейді ғой енді. Бірақ та сондай терең дәстүрлі дүниелерді сіз сияқты талантты азаматтар көтеру керек. Сіз сияқты мамандарды біздер партия жағынан да, ассамблея жағынан да қолдау көрсетуге дайынбыз. Жалпы партияның жаңа саяси доктринасында негізгі құндылық болып отбасы, дәстүр, мәдениет, руханият деп атанды. Негізгі қазір мәселе жастарымыз өз тілін сыйлап, дәстүрін, мәдениетін, тарихын білу керек. Кейбір кезде біздің қоғамда сондай мифтер бар. Әлі де қолданбай жатыр, анау да жоқ деп. Ойлап қараңызшы, қазір ұлттық Қазақстан каналы бар. Толық қазақша көрсететін. Елбасының тапсырмасы бойынша мына Балапан каналы. Толық қазақша. Жақын арада ашылды ғой. Қаншама газеттер, біздің мына Түркістан газеті, партия өзі қолдап жатыр. Кеше ғана Алматыда болып, зиялы қауыммен кездесіп, оның 20 жыл бұрын атап кеттік. Нұр-Отан партиясы, мысалы, қазір доктринада тек қана алып қоймай, оны біз орындап жатырмыз. Ең бастысы ол айтыс. Айтыс арқылы ол тіл бір жағынан жарыс. Бірақ ол арқылы біз құндылықтарға ие боламыз. Көп сондай мәселелер. Біздің ата-бабамыз қалдырған асыл мұрасы, ойлары, пікірлері. Өмірде не жасау керек, не жасамау керек, ел болам десең не жасау. Осындай мәселелер айтыс арқылы келеді. Көп жастарды біз қазір Нұр-Отан жастарды әкелген кезде қандай керемет, білмеппін деп жастар сөйтіп шыға келеді. Телевизордан қарайды да өшіре салады. Бір 2-3 сағат отырған кезде өзі сол қызықтырып, келесі айтыстарға келіп отырады. Сосын басқа да ұлттық жобалар. Біз бәрін оны қолға алып отырмыз. Әрбір адам қазақша сөйлесе, дәстүрді қолдаса, бәрі жаман деп айтпаса,
анау болмады мынау өз үлесін қосса, онда жағдай мүлдем өзгереді деп ойлаймын. Бауыржан Тұрғалиұлы, ана бері ойландырып отырған сауалымыз, кеше мына КТК телеарнасынан сұхбатыңызды көріп қалдық. Сонда мына бір жарым партиялық жүйе бойынша бір пікіріңізді естіп қалдық, бірақ енді ол КТК-дағы сұхбатыңызды осында отырған жастардың барлығы көрмей қалуы мүмкін. Сондықтан да осы сіздің ойыңыз қазір қоғамға кеңінен қозғау салып, ғаламторда болсын, ақпарат құралдарында түрлі пікірлерге жол беруде. Анықтап, анығырақ, түсініктірек етіп айтып кетсеңіз, бұл не деген бір жарым партиялық жүйе? Неге бір партия емес, жарым партия емес, екі партия емес, дәл бір жарым партиялық жүйе? Мен бәріне түсінікті болсын деп орысша жауап берейін. Я думаю, вот сейчас говорилось о интервью, которое я давал Платонову, «Слуги народа», и мы обсуждали вопрос о полуторапартийной системе в Казахстане. Звучит, конечно, интересно, но если среди вас есть политологи, те, кто изучает политическую науку, то есть понятие многопартийной, двухпартийной и полуторапартийная система. Это в классической теории так прописано. То есть полуторапартийная система, можно сказать и по-другому. Это такая партийно-политическая система, в которой существует одна доминирующая политическая сила. То есть есть и другие партии. И в результате эволюционного развития сегодня такой партией стала партия Нур-Отан. Это доминирующая политическая сила, которая имеет все партийные механизмы, рычаги воздействия на решение вопросов в государстве. Вот задача правящей партии Нур-Отан – это быть ответственной политической силой, которая может сплотить народ. Что позволяет сделать вот такая доминантная политическая партия? Опыт Сингапура, Японии, Малайзии, Швеции, Италии, Южноафриканской Республики, кстати, очень тоже эффективно движется, и многих стран мира показывает, в которых были доминирующие политические силы, что такая одна партия, она позволяет консолидировать народ и обеспечить такой резкий рывок развития. То есть то, что сегодня говорит глава государства, в 30-ку войти, это очень амбициозная задача. И ее выполнить не так просто. Для этого нужно не просто собраться, консолидироваться, а нужно сделать невозможное. Для этого нужно единство и согласие. А единство и согласие может быть обеспечено единой политической силой, такой как партия Нур-Отан. В отличие от Ассамблеи народа Казахстана, у которой есть конституционный статус, и она по-любому всегда будет находиться, как говорится, и эти 9 мест и находятся, это Конституцией положено. Партия Нур-Отан должна доказывать свою состоятельность. В прошлом году 800 тысяч граждан приняли в общественных приемах. Мы делаем электронную партию. Мы сегодня выезжаем в регионы, мы стараемся поднимать вопросы, поддерживаем разные площадки, и эту молодежную, и с интеллигенцией у нас есть площадки. Делаем партийные проекты, чтобы повысить доверие населения. Поэтому, как бы оно ни звучало, вот полуторапартийная система – это классическая теория. Я думаю, это интересно. Это еще раз свидетельствует о том, что те процессы, которые проходят в Казахстане, это закономерно. Раз речь идет о политической целом системе организации. Вот в Маджлисе парламента мы создали депутатскую группу Ассамблеи народа Казахстана, куда ходят все 3 политические партии. 9 депутатов партии Нур-Отан, 2 депутата партии Ак-Жол и 2 коммунистические партии. И 9 депутатов Ассамблеи народа Казахстана. То есть вообще интересный вот в практике это механизм. То есть это площадка Маджлиса парламента, где все политические силы страны объединяются вокруг идеи общественного согласия. Общественное согласие – это конституционный принцип, потому что Казахстан признает этнические особенности Казахстана. Казахстан признает религиозную составляющую нашей страны. И, безусловно, существование всех политических партий, институтов государства. Поэтому в Конституции заложено вот в статье 2 именно это общественное согласие как конституционный принцип. Поэтому механизм такой системы сегодня в Маджлисе парламента внедрена. И еще более хочу сказать, что на сессии Ассамблеи народа Казахстана президент сказал, что это, говорит, необходимый и правильный, говорит, подход. И такую же систему, говорит, надо внедрять во всех регионах. И сегодня во всех маслихатах в регионах под разным названием Южного Казахстана он называется НТМА. Вот есть депутатские группы, вот, где политические силы объединяются вокруг идеи общественного согласия. Я думаю, важнее, чем общественное согласие, все политические партии, безусловно, поддерживают. И в первую очередь главная наша политическая сила – это партия Нур-Отан. Поэтому в этом направлении сегодня тоже ведется. Но завершая в 2 словах, я хочу сказать, что вы знаете, что в Ассамблее был принят и доктрина национального единства, где заложены основные принципы. Это единство народа Казахстана, одна страна, одна судьба, развивая национальный дух, это 3-й блок,
Мы разные и равные. Вот три блока, который был заложен в основу доктрины национального единства, которая сегодня обеспечивает такое стабильное развитие со всеми политическими силами нашей страны. Бәріңізге бүгін кездескенімізге көп рахмет айтуға рұқсат етіңіздер. Біраз еркін пікірде ой алыстық қой деп ойлаймын. Сіздердің сұрақтарыңызға ашықта ойымыздағы жауаптарымызды бердік қой деп ойлаймын. Сұрақтарыңыз қойған үшін көп рахмет. Мен үшін бүгін үлкен мәртебе бір жағынан, екінші осындай мүмкіндік. Я думаю, это сегодня была прекрасная возможность на площадке Еркін пікір. Это уже устоявшаяся такая молодежная площадка. И мы сегодня говорим, что в каждом областном центре, а желательно, наверное, и в районе, чтобы Еркін пікір такие площадки были. Была возможность личного диалога. Мы не последний раз с вами встречаемся. Надеюсь, что сегодня наши мысли, они помогут вам быть более успешными.